сәлеметсіздер ме, құрметті студенттер, мен Бисембаева Жанат Құмаровна, мектепке дейінгі және білім беру кафедрасының аға оқытушысымын. Педагогика тарихы пәнінен дәрісті оқимын. Дәрістің тақырыбы шетелдегі ежелгі мектеп пен педагогикасының тарихы. Бүгінгі қарастыратын сұрақтар: ежелгі шығыстың өркениеті жағдайындағы тәрбие мен оқыту, ертедегі Грециядағы тәрбие жүйесі, ертедегі Грецияда педагогикалық теорияның пайда болуы, ертедегі Римде тәрбие мен педагогикалық ой-пікірдің дамуы. Тарихи дамудың нәтижесінде алғашқы қауымдық құрылыс және қоғамдық формация құлдық қоғаммен ауысты. Шығыс мәдениеті белгілі дәрежеде ертедегі Греция мен Рим мемлекеттеріне әсерін тигізді. Ертедегі шығыс елдерінде арнаулы мекемелер, мектептер бірте-бірте ашыла бастады. Ал мектептерде негізінен үстем тап өкілдерінің балалары оқыды. Ежелгі шығыстың өркениеті жағдайындағы тәрбие мен оқыту. Ежелгі шығыста алғашқы таптық қоғам пайда болды. Материалдық және рухани мәдениеттің негіздері қаланды. Ежелгі Индияда мектеп ашыла бастады. Ежелгі Индия тарихы екі дәуірге бөлінді. Дравидалық Будда дәуірі. Индия түбіріндегі біздің заманымызға дейінгі 2000 жылдықтың бірінші жартысына дейін жергілікті халық дравид тайпаларының өркениеті екі өзеннің арасындағы алғашқы мемлекеттердің мәдени деңгейіне сәйкес келеді. Тәрбие мен оқыту отбасылық тектілік сипатта болды. Ал Будда дәуірінде ежелгі Индиядағы тәрбие мен оқытудың дамуына касталық құрылыс өзіндік із қалдырды. Тәрбие мен оқытудың генезисінің екінші негізгі жағдайларының біріне діни идеологияның, буддизмнің әсері болды. Индияда әлеуметтік жағынан үстемдік еткен каста брахмандар, брахмандарда ең негізгі сапалар интеллектуалдық артықшылыққа мән берді. Екінші каста кшатрилер мықтылық пен ерлікке, вашьелер еңбек сүйгіштікке және шыдамдылыққа, ал шудралар құлшылық етуге мән берді. Ежелгі Индияда ерекше қасиетті және сонымен бірге оқу кітабы болып табылатын Бхагавад-гитаны біздің заманымызға дейінгі бірінші мыңжылдыққа ерекше атауға болады. Шәкірттерді тәрбиелеу мен оқыту мазмұны мен жолдарының үлгілері ұсынылады. Ертедегі кітаптар бойынша бірінші мектептер Қытайда біздің заманымызға дейінгі 3000 жылдықта пайда болды. Олар Сян және Су Сян деп аталады. Оқытудың негізгі мақсаты иероглифті жазуды меңгеру болды. Оқыту мен тәрбиелеу бағдарламасына 6 өнердің түрі кіреді. Олар мораль, жазу, санау, саз, садақ ату, атқа міне білу. Ежелгі Қытайда педагогикалық ой-пікірдің дамуына Конфуций және оның ізбасарлары ерекше ықпал етті. Конфуций өзінің мектебін құрды. Онда 3000-ға жуық шәкірт даярлады. Конфуций ежелгі Қытайда тәрбиелеу және оқыту тәрбиесін жинақтады және өзінің тамаша ойлары мен идеяларын ұсынды. Конфуций айтуынша, идеалдық тәрбиеленген адам, адамгершілігі жоғары, шындыққа ұмтылушы, әділ рухани мәдениетті бай адам болу керек деген. Ертедегі Грециядағы тәрбие жүйесі. Ертедегі Греция көптеген қолөнерші мемлекеттерді, полистерді біріктіретін ел. Греция тарихында екі мемлекеттің, Афина және Спартаның ерекше мәні ықпалы зор болды. Ертедегі Грецияда тәрбиенің екі жүйесі қалыптасты – спартандық және афиналық. Ерекше спартандық мемлекеттік тәрбие жүйесі, оның мақсаты спартиат балаларының әскери даярлығы күшті, шыныққан, табанды болашақ қолөнершілерді дайындау болды. 7 жасқа дейін спартандар балалар үйде тәрбиеленді. 7 жастан бастап мемлекеттік тәрбие мекемелерінде дене тәрбиесі және әскери жаттығуларға ерекше мән берілді. Ал афиналық тәрбие жүйесінде 7 жасқа дейін ер балалар мен қыз балалар анасының басшылығымен үйде тәрбиеленді және бекітілген құлдар тәрбиесіне араласады. Қыз балалар 7 жасқа толғаннан кейін ананың басшылығымен үйде жанұя тәрбиесіне жалғастырды. Ертедегі Греция педагогикалық теорияның пайда болуы. Педагогика ғылымы алғашында философия ғылымының құрамында дамыды. Ертедегі ғұлама грек ойшылары Сократ, Платон, Демокрит, Аристотель Грецияда педагогикалық теориялардың пайда болуында және қалыптасуында ерекше орын алады. Ертедегі грек философиясының шыны ғұлама философ-материалист, атомистік теорияның негізін салушы Демокрит болды.
Демокриттің тәрбие туралы ойлары педагогикалық ой-пікірдің тарихында ерекше мәні зор. Өзінің атомистік теориясының негізінде Демокрит жеке тұлға дамуының материалистік тұжырымдамасын ұсынды. Демокрит жанның өлмейтігін жоққа шығарды. Демокрит адамның қалыптасуы оның табиғатына және тәрбиесіне байланысты деп түсінді. Мәселе Демокрит еңбектерінен кейбір үзінді келтіретін болсақ, егер де оқымаса, ешкімнің де өнерді де даналықты да меңгермеген болар еді. Сократтың педагогикалық теориясы. Сократ философ-идеалист болды. Өзінің демократиялық шығу тегіне қарамастан, оның консервативтік жер аристократиясының идеологы болып табылады. Болғандығы оның философиялық және педагогикалық көзқарастарында бейнеленді. Тәрбиенің мақсаты Сократтың көзқарасы бойынша заттардың табиғатын зерттеу емес, ал өзін өзі танып білу, адамгершілікті жетілдіру болу керек деді. Оның түсіндіруінше, дүниенің құрылымы заттардың физикалық табиғатын тануға болмайды. Адамдар тек қана өзін өзі тануы мүмкін, жалпыға бірдей, мәңгілік және өзгермейтін адамгершілік ұғымдар өмір сүреді. Платонның педагогикалық теориясы. Платон белгілі грек философы идеалисті Сократтың шәкірті болды. Оның айтуынша, тәрбиені мемлекет ұйымдастыру қажет. Өзінің мақсаты, мазмұны, әдістемесі бойынша үстем таптың мүддесіне толықтай сәйкес келу керек. Ол тәрбие құралы ретінде ойындарға сонымен қатар әдеби шығармаларды, мифтерді балаларға оқу және айтып беруге ерекше мән берді. Платонның пікірінше, тәрбие дегеніміз үлкендердің балаларға әсер етуі, балаларға адамгершілікті, қайырымдылықты қалыптастыруы. Ол оқу ұғымына ғалымдарды оқып үйрену арқылы білімді меңгеруді жатқызды. Ол шындық үшін ойлауды пайдалануда жанды ояту деп түсінді. Тәрбие ұйымдастыруда өзінің көзқарастар жүйесін мемлекет және заңдар сияқты трактаттарында қарастырды. Мемлекет атты еңбегінде Платон кішкентай жас кезінен бастап балаларға қоғамдық тәрбие беру идеясын ұсынды және оны ұйымдастырудың белгілі жүйесін қарастырды. Аристотельдің педагогикалық теориясы. Аристотель Платонның шәкірті, көрнекті философ-идеалист және ертеден Грецияның ғұлама-ғалымы. Аристотель педагогикалық ой-пікірдің тарихында алғаш рет балаларды жас кезеңдерге бөлуді ұсынды. Балалардың өмірін үш кезеңге бөліп қарастырды. Туғаннан бастап 7 жасқа дейін, 7 жастан 14 жасқа дейін, 14 жастан 28 жасқа дейін. Аристотель бойынша балаларды адамгершілікке тәрбиелеу, адамгершілік мінез-құлықтағы жаттығуларға негізделеді. Қажетті әрекеттері жиі қайталау. Өзінің педагогикалық теориясын дамыта отырып, Аристотель қолөнерші аристократияның өкілі ретінде ерікті туған азаматтарды тәрбиелеу туралы құл иеленуші мемлекет туралы қамқорлық жасағаны белгілі. Ертедегі Римде тәрбие мен педагогикалық ой-пікірдің дамуы. Римде шешендік мектептер ашылды. Онда ауқаттылдан шыққан жастар жоғары ақыға грек тіліне, шешендік өнеріне, зан тануға, математикаға, философияға оқыды. Оларды жоғары мемлекеттік қызметке даярлады. Оның көрнекті өкілі Марк Фаби Квинтилиан, белгілі Рим шешені және педагог. Римдегі ең таңдаулы шешендік мектептердің бірінің негізін салушы көп кешікпей оның есімі кеңінен таныла бастады және мемлекеттік болды. Өз мектебінің тәжірибесі және көне дүниенің педагогикалық ой-пікірінің жетістіктері негізінде Квинтилиан шешеннің тәрбиесі туралы алғашқы арнаулы педагогикалық еңбекті жазды. Онда кейбір жалпы педагогикалық мәселелер сөз болды. Педагогикалық ой-пікірдің даму тарихында Квинтилиан дидактика мен әдістеменің негізін қалаған. Мектепке дейінгі жастағы балаларды тәрбиелеудің талаптарын бір жүйеге келтірген. Алғашқы арнаулы педагогикалық еңбектің авторы ретінде ерекше орын алады. Назарларыңызға рахмет.